жанның арасында. Бір кездері сахна төріне жарқ етіп шығып, кейін көрінбей кеткен өнер иелері жетерлік. Сонымен көрермен көзінен тасада қалған танымал әншілер қазір немен айналысып жүр? Олар өнерге қайта орала ма? Өздерінен сұрап білдік. Өмір болған соң, тек бір келгі бола бермейді ғой. Қайда жүрсіз десеңіз, ойда жүрмін. Көрермен талғамы өзгерген. Өмір деген өте берер күйбеңмен. Толғанай хат жазып тұр, ақ қайың атты әндерімен танылған Асқар Жүнісбеков соңғы жылдары мүлдем белсенді емес. Оның себебін әнші сауда-саттыққа бет бұрғанмен түсіндірді. Бірақ Асқар сіз бен біз ойлағандай өнерден қол үзе қоймапты. Яғни мен музыкадан қатты алыстаған жоқпын. Ізденіс үстінде, ойда жүрмін. Білмеймін. Жалпы арасында өзіме ұнаған концерттерге кеп шығамын, шақырған жерлерімді қалмауға тырысамын. Қазір Асқар Жүнісбеков ән қоржының жаңа туындыларымен толықтыруда. Демек сахнаға қайта оралар күнде алыс емес. Ешқандай ондай бір қатты өзгеріс болмайтын шығар. Өзгеретіндер өзгеріп алсын дегенде бір шетінен ой бар. Ескілікті қайтадан еске салып шығатын шығармыз жаңа әндермен. Хат жазып тұр әннің авторы Әуезхан ағамыздың тағы бір екі әні бар. Алла қаласа, жақында жарыққа шығып қалады. Аямаған ақ құсым, қайрылмайтын хаттысың. Асқардың досы, өнердегі әріптесі Еркін Нұржановты да соңғы кездері халық жиі іздейді. Ол өзінің сахнадан көрінбей кетуін былайша түсіндірді. Көрінбей кеткенін көріп қалса тағы жақсы болады. Бірақ енді әтеге көрінбей қалайық деп көрінбей жүргендіктен емес. Өз сол реті келіп жатқан шығар деп ойлаймыз. Өмір болған соң тек бір келгі бола бермейді ғой. Шарықтау шегі, кейде бір өзінің толғанысы дегендей. Сонда бір өмірдің кезекті бір сәттерінің бір шығар деп ойлаймын. Мойындау керек, бірақ аздап баяғы қарқын жоқ оны мойындау. Бүгінде патша көңілді көрерменнің көңілінен шығатын ән табу қиындап кетті дейді әнші. Тапқан күнде де заманауи стилде өңдеп шығу біраз уақыт талап етеді. Мүмкін қазіргі енді творчестволық жағынан алып қарасақ, халықтың жалпы талғамына қандай әннің тура келетіні, сол әннің халыққа қай жағынан жол тартатыны өте қазір. Болжау өте қиын заман болып қалды ғой. Сондықтан әрбір әнді өте бір тиянақты, сондай ыждахаттылықпен, жауапкершілікпен шығару керек болғандықтан шығар деп ойлаймыз. Әнші Інжу Әнуарбек егіз қыздардың анасы атанғалы бері ән әлемінен алыстап кетті. Өнер иесі бақандай 7 жыл өнерден қол үзген. Тек қана кішігірім үзіліс болды, ол менің кішкентай қыздарым туылғанына байланысты, егіз қыздар. Енді міне 7 жасқа келіп, Алла қаласа осы 42 айында мектепке барады. Сол себептен өзіме көбірек өнерме көңіл бөлуге уақыт табылып жатыр. Соған байланысты концерттерге шығып жатырмын. Я шоу-бизнес өкілдері түрлі себеппен өнерден алыстап кетеді. Алайда халықтың жүрегінен орын алуы да оңай емес. Себебі тыңдарман нағыз сахна саңлақтарын ешқашан жадынан шығармайды.